Бля, біз ауылға не үшін шақырды екен? Білмеймін. Кеттік. Жылдам барайық. Мхм. Мені шақырды ғой. Ай, мен біле алмай жатырмын. Тонап кетті деді ма? Иә. Деген секілді. Кеттік. Ауылды кім тонап кетуі мүмкін? Білмеймін. Жительдер жүр. О, жительдер. Біздің мэрға барып келейік. Кеттік. Мэр қайда екен? Мен білмеймін. Мэр қайда екен? Мэр өзі шақырып алып. Қайда жоқ? А, міне жүр мэр. Қайсы? Міне мэр. О. Мэр, сен бізді не үшін шақырдың? Короче, кеше жительдердің бәрі қорқытып, бір адам келіп, бүкіл жительдердің ақшаларын тартып алған. Қалай ол тартып алған? Біз кеше қалада болған едік. Не болды сонымен? Тартып алып не істеді? Қайда қашты? Көрдіңдер ма? Жоқ, біз оны көре алмадық, түрі бүтіндей көре алмадық. Сендердің үйлеріңді тонағанын көрдік. Біздің үйді тонаған не? Мен ой, мындайшы. Не? Мындайшы. Не? Бізге оның кім екенін табу керек қой. Жарайды. Жарамайды. Мэр, бәрін өзіміз шешеміз. Сен осы ауылды қарап отыра тұр. Біз бәрін шешеміз. Иә, иә, жақсы. Әйтеуір бәрін тауып ақшаларды қайтарсаңдар болды. Нұрбек, тыныш. Иә, иә, сау болыңыз. Кеттік, бірінші үйімізді қарап керек онда. Сөйтейікші. Үйімізге не істеген екен? Біз қалдырып қойған изумрудтар жоғалып кетпеген емес пе екен? Білмеймін. Біз оны қайда тастап едік? Сандыққа тастадық қой. Жоқ анда. Жоқ. Қайда кетіп қалды? Мечтер бар екен. Қылышты алып жүрші. Әке, өзім алайын, өзім алайын, жар. Жарайды. Сен, күрек, мә, топорды ал. Жарайды. Кирканы да алып жүрейікші, күрек болып қалып жүрер. Лопатаны алып кетейін. Иә, мата да керек емес. Есік жауып кетейік. Ой, кешір деді. Қай жаққа баратын боламыз? Білмеймін. Басқа жительдер көрді ме екен, сұрап көрейік. Әлем. Сен көрдің бе, бір біздің үйімізді біреу тонағанды, біздің ауылды. Ей, достар, бар, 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 өтті. Жарайды. Қалайсың, житель? Кеше біздің ауылды тонап кетті дейді ғой біреулер. Сол шын ба? Иә, иә, шын. Менің 64 алмазымды ұрлап кетті. 64 алмазымды ұрлап кетті дейді. Мәшаға. Кетті қой. Қазір келемін. Сіз оның қайда кеткенін білесіз ба? Мен оның қайда кеткенін білемін. Ол жолдың ар жағына кетті. Қалаға баратын жолда ма? Қалаға баратын жолға қарай қашқанда көрдім соңғы рет. Не болды? Нұрбек, сен байығың келе ме? А? Сен байығың келе ме? Бәй? Байығың келе ме сенің? Е? Сен байығың келсе, короче, аналарды ұстап алып, айырып, ақша тартып алып, өтірік жительдерге айтып тартып ала алмады, таба алмады оларды деп, өзіміз ақшаны алып қалайық. Жарайды. Жарайды дейді онда. Ана жерге кетсін, ана житель қайда? Ол житель қайда? А, міне тұр. Келеді. Житель, біз оны тауып, ақшаны сендерге қайтаратын боламыз. Бірақ таба алмасақ, бізге ренжімеңдер. Жақсы, жақсы, тек тапсаңдар болды. Әйтпесе мен 64 алмазымды уайымдап жүрмін. Окей. Давай. Давай. Окей, let's go, кеттік. Оның ар жағына жүреді да? Қай жол? Мына жақтан ба, или ана Жоқ, жақтан ана ба? не жақта, қалаға баратын жолда. Кеттік онда. Қазір біз барып алайық. Сол кезде хабарын айтамыз да, ма? Жарайды. Кеттік. Фух, жеттік. Бір біртүрлі сияқты да анау. Иә. Сол ұрының үйіне ұқсайды. Кеттік. Мына жерде Мынаның есіктері қайда? сындырып керек пе? Күтші, есіктері бар шығар, қарайық. Жарайды. Терезеден қарап терезеден жапқыштар екен. Ішінде бар ма екен? А, ішінде ұйықтап отыр, мен оны көрдім. Кеттік. Қайда жайлап барамыз. Жай сөйле, жай сөйле. Жай сөйле. Жай жүр. Отыр, отыр. Қазір сындырам. Мына жерден сындырып істе. Қай жақтан? Жүр, кір, кір. Бір. Жүр. Кіреміз де сразу пышақ. Деп пышақ бар ма? Иә. Кеттік. 1, 2, 3. Көте. Кезір. 1, 2, 3. Дай. Ол өлді. Кеттік. Екен. Е! Бай. Кеттік Мен алайық. алмаздарды аламын, сен изумрудтарды ал. Изумруд. Изумруд. Давай, давай, жылдам бәрін алып кетейік. Сен Изумруд. изумрудтарды жақсы көресің ғой. Саған Иә. изумрудтар болады, маған алмаздар болады да бе? Мұнда көп шетелдер, но тек қана біздің ауылда емес, бүкіл ауылдан тонап Ана алады. шетелдерге мынанда мына бізге көп болады. Ана шетелдерге кішкене жартысын берейік. Жарайды. Ондан басқа ақша жоқ деп айтамыз. Өзімізге алып қаламыз. Болды. Мен алып жатырмын, күт. Жай, жай. Түн бұл, күн шығайын депті, бұл, бұл. Кеттік, кеттік, қаш. Мында қасқырлар келіп қалады. Есік жауып қойдым. Я, есік жабылмады, ана жауып қойдым. Кеттік, кеттік, кеттік. Қазір жетіп алайық, кеттік. Жылдам соға керек. Жүгір, жүгір. Жүгір, жүгір. Қасқырлар шығады. Ай, аяғым. Күн шығайын депті. Мұзбен жүгір. Жарайды. Кеттік, кеттік. Жылдам барып алайық ауылға. Таң атқанша барып алу керек ауылға. Фух, мұздан жемеуіміз керек еді, суып кетті. Кеттік. Жылдам жүгірейік. Ана шетелдерге кішкене жартысын берейік. Иә. Нөбек, сен айтып қойма. Иә. Айтпаймын. Аузын жауып отырып өзім айтамын. Короче, бір шетелге 64-ін береміз. Изумрудтың. Алмаз бізге қалды ма? Давай. Жаңағы айтқан шетелге 64 алмазын берейік. Сосын кішкенелеріне 3 стак береміз ба, или Ей, 2 житель, стак? житель. Қалайсың? Қалың қалай? Короче, біз кешегі нелерді, алмаздарды қайтарып алдық. Бірақ тек қана жартысын қайтарып алдық, жартысын таба алмай қалдық, өкінішке орай. Анау құрт тастаған екен бәрін. А, жақсы, онда маған өзім ақшаларды бере аласыздар ма? Иә, иә, бере аламыз, бере аламыз. Қазір береміз. Міне ақшаңыз, кеттік, Нұрбек, кеттік. Сау болыңыз, кеттік біз. Ақша біреу бар ма екен? Бүкіл шетелдің ақшасын ұрлап кетті дейді ғой. А, мына шетелдің ақшасын беріп кетті. Бала сияқты. Баласы бар. Қазақ бала екен мына жақта. Мында кішкене жартысын қойып қояйық. Ей, Оян. ей, Сіз басқа үйге шатастырып жібердіңіз. Біздің үй. Біз өткендегі балдармыз ғой. Ақшаны қайтарып берді. Жұтпаңыз, жұтпаңыз, тұрыңыз. Кет, жүріңіз, жүріңіз. Өткендегі нелерді не істеу керек еді? Ақшаларды қайтардық біз, бірақ жартысын қайтардық. Енді соған ақшасын, ақшамызды не қыламыз? А, жақсы, жақсы, енді ақшамды қайтарасыңдар деген ойда? Иә, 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 қайтарамыз ғой. 63 изумрудын бер. Конечно. Мен саған. Енді сау болыңыз. Үйден шығуымыз керек. Пока. Жүр. Қалайсыз? Біз өткенде сіздің 64 алмазыңызды таптық. А, таптыңдар ма? Қайда? Қайда? Қайда таптыңдар? Кім ұрлаған? Ей, қайда қаштың? Ағай, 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 ағай. Тоқтаңыз. Ақшаңызды қайтарайық. Ақшаны тап қазір қайтарасыңдар ма? Иә, иә, тап қазір қайтарамыз. Міне ақшаңыз. Кеттік, мынау басқалардың ақшасын берейік. Ой, мына жақта ұйықтап отыр екен. Енді ұстап кетейік. Изумрудты лақтыр. Ей, нормально берсей. Ой. Сен мына бер. Ой. Пока. Шатастырып жатып алған сияқты. Ей, мен. Мен не істеп отыр? Ей, Мэр, тұрыңыз. Мэр, не істеп жатсыз? Тұрыңыз, кет. Мэр, тұрыңыз. Мэр. Нұрбек, Нұрбек. Тұрды. Мэр, мэр. Баласымен ұйықтап отыр. Мэр, біз ақшаларды қайтардық. Ей, ертең беріңдерші, шаршап тұрмын. Жақсы, жақсы, жақсы. Где-то Кеттік. Басыңа соқып қоямын. Мә, Айманхан. Тәтті кәмпит, тәтті кәмпит. Сен Нұрбек қосыма не сөйлеп жатсың? Ей, таң атып кеткен ғой. Кеттік. Сен кешегі изумрудтан қалтаңда ма? Біреу? А, жоқ. Мен сандыққа салып қойдым оны. Деп тәтті. Салып қой сандыққа. Жарайды. Сандыққа салып қойдым. Мэрға ақшасын беру керек қазір. Мен мэрға ақшасын берейін. Ол ол қанша алмазын жоғалтып алдым деді? 5 стак алмазын жоғалтып алдым деді ме? Қазір берейін. Кеттік. 5 стак алмазын қалай ұрлап кетіп жүр мэр? Қайда Мэр қайда екен, а? А, мында. Түркістан емес пе? Мэр? Жоқ. Мэр үйінде емес пе? Үйінде ме? Мэр? Жоқ, үйінде. Мында қайда едік қой? Мэр қайда? Е, жедел, қалайсың? Мэрдің қайда екенін білесің бе? Жоқ, бүгін мэрді көрген жоқпын. Мэр қайда екен? Мында жоқ. Ұйықтап отыр ма әлде? Білмеймін. Ұйықта жоқ. Мүмкін ана жақта шығар. Қай жақта? Мына жақта жоқ. А, ана, ана мэр. Міне, міне, мына жақта екен. Не істеп жүр? Білмеймін. Бірдеңе шығып жүрген жоқ па? Ағаш қарап жүр. Ей, мэр. А, сендер ма? Кеше түнде маған келген сендер емес пе? Иә, иә, біз ғой. Сен 5 стак алмаздарыңды алып келдік. О, жақсы болды енді. 5 стак алмаздарыңды берші. Қазір береміз. Міне, 1 стак, 2 стак, 3 стак, 4 стак, 5 стак. О, рахмет көп-көп. Сендерге көп-көп рахмет айтамын. Бірақ ол адамды қайда таптың? Бір қыс жақтағы бір қыс биомындағы бір жерден тауып алдық деген. Жақсы, жақсы, сау болыңдар. Алмас неге алған жоқ? Білмеймін. Егер болады. Ну, қарашы. Ей. Білмеймін. Кетіңдерші. Сендерге не керек? Ей. Көтің қысып бір жерінде. Жарайды. Бір жерін қыс. Епа, біз дохуя алмаз алып қалдық қой. Деттің, деттің, деттің. Нұрбек көп көтен билей бермеші. Жарайды. Лимон жасаймын, лимон бір тас қойып. Қойдым. Бұзба үйді. Жарайды, лопатамен сындырайын. Ей, не істеп жатсың? Сындырып жатырмын. Мен грядка алып келемін. Жүр тұр. Жоқ, сындыра алмай қалдым. Білдім, сындырдым. Қазір сен басып етін морковьны да алып беремін. Ей, ням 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 ням. Бірақ морковьты көп жеме, ой, менен де өсіп кетіп жүр. Давай. Жарамайды. Әріп тұр ба? Жердің бәрін бұзасың қазір. Давай, мен мәзеге барып келемін. Мына картоптар егіп тастайын қайтып. О, ана жақта жаңа екеуі сөйлесті ма? Қарақшымен ме? Мен неге ана ютуберді қарап отырмын? Мә, уж кеш батып келе ма? Оян. Кеттім. Не? Жарайды, осыны еске Нұрбек қайда екен, а? Мен дәм. Нұрбек, не істеп жүрсің? Мәлике бетіне осырдым. Ей, не істейсің? Мэр ауылын қуып жібереді ғой сосын. Жарайды. Мынаның бәрін тазалап тастайын, сосын үйге барып ұйықтай берсін. Ертең көреміз не болатынын. Білмеймін. Білмеймін, білмеймін. О, фермер. Тамақ Сен грядкаң қалды, сен грядкаң. Ә? Ей, тиіспеші, Нұрбек, кетіп жүр. Морковь. Кәбелі морковь. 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 Сәбіз дейші хотя бы. Сибіз. Е, сәбіз де, сәбіз. Сабыз. Е, жақсы. Сабыз. Сабын. Сабын емес ол. Сәбіз де. Жай же сосын. Ұйықтай. Ұйықта, ертең таңертең ерте тұру керек. Сосын түнде сөйлеме. Жарайды. Тәтті кәмпит деп айтпаймын. Айтпа тәтті кәмпит. Тәтті көтен. Тәтті көтен.